ne cânte tare, tare, tare. Și dam de bun să jugăt pe bună care tare. Знаю, я понимаю, suntem în aim. Te simt să love you. Салем, құрметті достар, мен бүгін Лафангетада қонақтамын. Менің аты-жөнім Бағдаулет, все будет но не сразу. Ендеше жалғастырамыз, кеттік. Қош келдің. Қош келдік. Сені ережелермен таныстырып өтейін. Бірінші ереже – тек шындықты жазу. Екінші – анкетаның парақтарын жүртпау. Үшінші – дәптерді кірлетпеу. Төртінші – басқа бір өткін оқымау. Ең бірінші бағдарламаны бастамас бұрын, алдыңғы қонақ саған сұрақ қойған болатын, сол сұраққа жауап берсең. Сүйікті блогерің кім дейді? Өзім. Самат сәке, ұрып тұрғы бізді. Және де тілек жазған болатын, біздің сандықтың ішінде тілегін оқысаң. Қандай тілек? Біріншісі емес. Ең соңғысын оқысын. Ең соңғысын, да. Жүректен шығатын тілек. Денсаулығың мықты болсын, туған туыстарың аман болсын. Бақытты бол, бар бол, бай бол, аман бол. Бақыты са жолдың, деген. Рахмет. Аты жөнің? Аты жөнің жазу. Аты жөнім Жайылхан Бағдаулет, Қожа Берген ұлы. Екінші сұрақ, туған күнің, айың, жылың. Туған күнің 23-ші қыркүйек, 2-ші жыл. Үшінші сұрақ, жұлдызнаман қандай? Жұлдызнама. Бекеш болған. Өзгер күтпесе. Төртінші хоббиің. Хобби. Ұйықтау ғой, қолысысы. Ұйықтаймыз. Бесінші, сүйікті тағамың. Сүйікті тағамдар өте көп. Манты, плов. Ең бастысы беш бармаққа. Алтыншы сұрақ, қандай түс ұнайды? Қандай түс? Көк. Жетінші сұрақ, жақсы көретін фильмің? Фильм? Тек қазақшалар, орысша, ағылшынша түсінбеймін негіз. Қазақшада қандай бар? Ол дала комедиясы деп айтса. Келесі сұрақ, сүйікті әншің? Сүйікті әнші. Қайрат Нұртас, Райм Артур. Келесі сұрақ, жақсы көретін кітабың? Кітап оқымаймын. Баяғыда географияны жақсы оқымыз, география. 11-ші ғасын географиясы. Достарың көп пе? Иә, достарым көп. Саны бар сапасы жоқтан, қарағанда достарым өте көп. Қызың бар ма? Алғашқы махаббатың? Ат айту керек пе? Ат айтып қойдым, қазір ол біреудің несі, сүйікті аяулы жары дей ма? Шындықты жазамыз деп айттық қой. Айтамыз. Жаңылсын деген, ол кезде білмеймін. Ол әкесі ағайын болып шықты ғой, сол кейін. Бастысы мейміз жазсақ. Алғаш рет қашан сүйістің? Ондай жазсақ. 17 жаста. Махаббат үшін қандай қадамға бардың? Махаббат үшін ондай қадамдарға барған жоқпыз. Көп болса, бір адамдардан таяқ жеу деген сияқты. Жоқ қой, мен өзім
Баяғы жерде жасаймын. Қиялыңдағы қыздың бейнесі қандай? Қиялыма қыздың бейнесі. Шашы бар, екі көзі бар, мұрны аузы бар. Қыз бейнесі бар. Мінезі? Келесі жоқ па? Жоқ. Соның ішінде ма? Мінезі ақ көңілі болса, сабырлы болса, ең басты ата-ананы сыйлайтын болса болды. Ең жақын досың кім? Есімі? Ең жақын досым Айдос және Бағдаулет. Өзің бе или басқа болған дейтінше? Біздің класса үш Бағдаулет болған үш. Сүйікті цитатың? Цитата. Бүткіл халық білетін, все будет, но не сразу. Ол өзіме мотивация ретінде алынған. Сүйікті кумирім? Кумирім, сүйікті әкем, деп айтсам болады. Өзіңе ұнайтын, немесе ұнамайтын қасиеттеріңді ата? Ұнайтын қасиетті айта алмаймын ғой енді. Былай ұнамайтын қасиетім көп ұйықтаймын мысалы. Өзім жақсы жағынан айта алмаймын, басқалар айта саламын. Бір мысал келтірсең, ну, бір қасиетіңді айтсаң. Бір қасиет ақ көңілім, сол ақ көңілім түбіне жететін болды дегенде. Мен қазір сурет салатын боламын және оны осындай әдемі наклейкалармен әрлейтін боламын барынша. Художество жоқпыз ба? Атыған өз. Мен осыны бірінші тұрған жерінен таңдап алдым. Атын білсеңдер, комментарияға жазып кетіңдер. Мен неге бұны таңдадым? Өйткені мен барлықтарыңызды жақсы көрем. Люблю, былай айтқанда. Ең соңына сұрақ дейсің да, келесі қонаққа сұрақ қоясың. Так, берге, ең соң қалмады. Сұрақ. Любой сұрақ қойсаң болады. Келесі? Аха, енді сандықтың ішіндегі блокнотқа тілегіңді жазып кетсең келесі қонаққа.
Бағдаулет бағдарламаға келіп қатысқаннан көптен көп рахмет. Сіздерге рахмет. Өзіңнің көрермендеріңе жылы тілегің болса. Көрермендеріме. Еш ауырмаңыздар, бақытты болыңыздар. Ең бастысы армандай беріңіздер. Және сол арманға жетер жолда еш тайсалмай, сол армандарыңызға жетіңіздер. Достар, барлықтарыңызға рахмет. Мені басынан аяғына дейін қарағандарыңызға. Және де қош сау болыңыздар.